Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі жаңа курсымызда, курсымыздың атауы информатиканың теориялық негіздері деп аталады. Осы курста бірінші дәрісіміз қарастыратын фундаменталды ғылымдар қатарындағы информатиканың орны. Жалпы бұл пәм дәрісімізде мына сұрақтарға тоқталамыз. Ол информатиканың пайда болуы және дамуы, негізгі мәселелері зерттеу объектісі, ғылымдар жүйесінде информатиканың орны, әлеуметтік аспектілері және қолданбалы пән ретінде анықтамасын береміз. Сонымен қатар информатиканың мақсаты мен міндеттеріне тоқталамыз. Курс бойынша негізгі әдебиеттер келтірілген және электрондық ресурстар да бар. Енді бірінші сұрағымызға тоқталатын болсақ, информатиканың пайда болуы мен дамуы. Информатика термині 60-шы жылдары Францияда электрондық есептеу машинасы көмегімен ақпаратты автоматты түрде өңдеумен байланысатын саланы атауы негізінде пайда болды. Француз термині information, ақпарат және автоматика екі сөздің бірігуінен пайда болған ақпараттық автоматика ақпаратты өңдеу дегенді білдіреді. Қазіргі соңғы кезде компьютер сайенс, компьютерлік техника туралы ғылым деген де ғылым сәйкес келеді. Көбіне солай деп атап жүр. Информатиканың адам қызметінің жеке саласы болып бөлінуі ең алдымен есептеу техникасының дамуына байланысты, бұған негізгі еңбек сіңірген микропроцессорлық техника болып. Оның 70-ші жылдарында жылдардың ортасында пайда болуы екінші электрондық революция болып табылады. Қазіргі кезде информатика ақпараттаудың, сақтаудың, түрлендірудің, таратудың, пайдаланудың барлық аспектілерін зерттейтін, адамның практикалық іс-әрекетінің ақпараттық технологияларды пайдалануымен байланысты күшті қарқынмен дамып келе жатқан және үнемі толықтырылып кеңейіп отыратын ғылым болып табылады. Сонымен қатар, ол теориялық информатика, кибернетика, информатика, бағдарлама, жасанды интеллект, ақпараттық жүйе, есептеуіш техника, табиғатта информатика, қоғамдағы информатика осы негізгі бағыттарды қарастырады. Информатика ол ақпаратты жинау, сақтау, жіберу, өңдеу және беру әдістері мен құралдарын зерттеумен байланысты техникалық ақпараттық мән сипаттау тәсілін анықтайтын, оны сипаттау тәсілдерін зерттейтін семантикалық ақпараттық кодтау әдістерін сипаттайтын прагматикалық және сонымен қатар формальдау және автоматтандыру мәселелерін шешумен байланысты синтетикалық мәселелер топтарын зерттеді, яғни қасиеттеріне тоқталып өтті. Техникалық, семантикалық, прагматикалық және синтетикалық қасиеті. Информатиканың негізгі мәселелерінің құрамына келесі бағыттарды жатқызуға болады. Ол есептеу жүйелерінің архитектурасы, есептеу жүйелердің интерфейсі, бағдарламалау, мәліметтерді түрлендіру, ақпаратты қорғау, автоматтандыру және стандарттау. Информатиканың дәстүрлі ғылымдар жүйесіндегі, яғни техникалық, жаратылыстану, гуманитарлық және тағы басқа орындарын қарастырайық. Бұл информатиканың жалпы білім беру курсының басқа да оқу пәндерінің арасында алатын орын анықтауымызға бізге мүмкіндік береді. Ғалым Ершов былай деп айтқан болатын. Информатика фундаменталды жаратылыстану ғылымы. Академик наук болса, информатиканы ақпаратты жалпы қасиеттерін, оны өңдеудің процестерін, әдістері мен құралдарын зерттейтін жаратылыстану ғылымы ретінде анықтайды. Енді жаратылыстану ғылымдары деген сұрақ туындайды осы жерде. Жаратылыстану ғылымдары дегеніміз физика, химия, биология және тағы басқа әлемнің біздің санамызға тәуелсіз объективті болмысымен байланысты.
әлеуметтік аспектілер терминін көптеген ғалымдарға, соның ішінде фундаменталды ғылымдарға қолдану үлесімсіз екенін белгілі. Айталық, математиканың әлеуметтік аспектілер деген сөйлемнің еш мағынасы жоқ. Алайда информатика тек қана ғылым емес, жоғарыда айтылғандай. Ол өндірістік, коммерциялық, әкімшілік, әлеуметтік негізде бірлесе әрекет ету кешені болып саналады. Осыдан қоғамды ақпараттандыру дегеніміз, ақпараттық технологияларды қоғамның барлық өмірімен әрекет ету салаларына ендіру үрдісі болып саналады. Информатика кең мағынада ғылымның техникалық және өндірістің әр түрлі саласының ең басты компьютерлер көмегімен және адамзат қызметінің барлық саласындағы телекоммуникациялық құралдар байланысының көмегімен бірігу болып табылады. Жалпы айтқанда информатиканы үш өзара байланысты бөліктерден техникалық құралдар hardware, программалық құралдар software, алгоритмдік құралдар brainware тұрады деп қарастыруға болады. Мана жоғарыда қарастырып кетті, жалпы информатиканы сондай ақ оның әрбір бөлігін әдетте әртүрлі тұрғыдан халық шаруашылық саласы, фундаменталды ғылым және қолданбалы пән деп қарастырады. Енді информатиканың мақсаты мен міндеттеріне тоқталатын болсақ, мақсаты кез келген ақпараттық жүйелер жөніндегі жалпы білімдерді талдап қорыту, оларды құру және қызметінің жалпы заңдылықтарын айқындау. Ал негізгі міндеттері мыналар. Табиғаттағы кез келген ақпараттық үрдістерді зерттеу, ақпараттық техниканы жасау, жаңаша технологиясын жасау, сонымен қатар пайдаланудың ғылыми және инженерлік проблемаларын шешу болып табылады. Сонымен біз бүгінгі дәрісімізде негізгі нақты-нақты сұрақтарға тоқталып өттік. Енді сіздерге құрметті студенттер бекіту сұрақтары ұсынылады. Назарларыңызға рахмет.